Ақтауда «Таза Қазақстан» жалпы ұлттық акциясы жалғасуда. Шара аясында «Жасыл мектеп» байқауы ұйымдастырылып, оған өңірдің 100-ден астам мектебі қатысты. Нәтижесінде қалалық Тұтқабай Әшімбаев атындағы нөмір 11-ші мектеп лицейі жеңімпаз атанып, қаржылай сыйақымен марапатталды. Байқау мақсаты оқушылардың арасында экологиялық мәдениетті қалыптастыру. Осы бағытта нөмірі 11-ші мектеп лицейінде адам қызметінің қоршаған ортаға әсері атты ашық сабақ өтті. 8-ші сынып оқушылары атсалысқан дәріс сағатында экология тақырыбы бойынша ғылыми жұмыстарын қорғады. Қоршаған ортаны таза ұстау, табиғатты аялау бойынша ойларын ортаға салды. Экология дегеніміз бұл табиғатты аялап ұстау, яғни таза ұстау, артымыздан қалған қалдықтарды жинап, артымызды жинап жүру, яғни қаламызды таза ұстап, табиғатқа бір үлесіміз қосу. Өзіміз дүниеге келгеннен, осы әлемде дүниеге келгендіктен, біз өзіміздің келешек ұрпаққа артымыздан бір таза жерді қалдыру керекпіз. Өскелең ұрпақ бойына экологиялық мәдениетті қалыптастыру мақсатында өткен байқауда нөмірі 11-ші лицей оқушылары көптің ішінен үздік атанды. Енді балалар қараша айының 28-інде өтетін республикалық үздік білім беру ұйымы атты конкурста бақ сынайды. Бұл міндетті түрде мектептің ішіндегі жасыл желек, жасыл мектеп деп атайтып тұрғандай конкурсымыздың табиғат бұрышы, жасыл мүйіз. Яғни осы мектептің барлық жұмыстары осы конкурстың критерийіне кіреді. Бұл экология бағытындағы жетістіктері мектептің, ғылыми жобалар, экология бағытындағы сынып сағаттар, немесе мұғалімдердің жетістіктері осы күнге дейін барлық білім беру ұйымы бойынша экология бағытындағы жетістіктердің барлығы, үйірмелер, осылардың барлығы сол критерийге кірген болатын. Осы критерийлер бойынша, осы номер 11-ші лицей барлық критерий бойынша сәйкес келді, сондықтан біз бұл мектепті жеңімпаз деп танып, бірінші орынға лайықты деп қаржылай сыйлықпен марапаттаған болатынбыз. Жеңімпаз мектепте экосақшылар қатары көбейіп келеді. Бұл ретте оқушыларға бау-бақша егу жолдары таныстырылып, олардың биология және өсімдік шаруашылығына деген қызығушылығы артқан. Көктемгі, күзгі, қысқы мерзімдердің барлығында да өзіміздің жан жағымызда қоршаған ортаны таза ұстау, мектебіміздің ауласында сан түрлі өсімдіктер, ағаштар, гүлдер егу арқылы біз өзіміздің отанымыздың экологиясына үлкен үлес қосудамыз. Сондай-ақ аталған акция аясында оқушылар гүл, тал көшеттерін отырғызуға, мектеп аумағын тазалау мен абаттандыруға құлшыныспен үлес қосып келеді. Мектеп басшылығы мұның барлығы экологиялық мәдениетті қалыптастыру бағытында оң әсерін тигізді деп санайды. Шара соңында үздіктер ұйымдастырушылар тарапынан алғыс хаттармен марапатталды. Майра Болжанова, Саламат Қайыпов, Дидар.